білмеймін, бір түйсігім айтып тұр, Яманға бір қиын болатын секілді осы келесі бөлімдерде. Көресіздер енді қымбатты көрермен, оны сіздер жақсы білесіздер ғой. Қайырлы түн баршаңызға, тікелей эфирде біз енді, эфирде біз алдық, мың бір түн бағдарламасы әдеттегідей. Иә, сәрсенбінің сәтті күнін түйіндеуге дайынбыз. Иә, енді бұл хикая туралы айтып жатырмыз ғой. Махаббат қой негізі кез келген хикая. Махаббат демекші, жүрегімді жараладың, сен маған қарамадың, нәп нәзік жүрегімді таптадың, қараладың деген сияқты өлеңді, әндерді кім қалай жазады деп негізі ойланушы едім. Қандай бір қаттан да бір жылайтын өлеңдер ғой негізі. Мұндай әндердің кейіпкерлері болады екен негізі. Өмірде бар қазірде. Сонда сен айтқандай жаңағыдай әндердің басты кейіпкері болуы мүмкін ғой? Бар, әрине. Қызылордада бір жігіт күні кеше танысқан қызды құрбысынан қатты қызғанып, араласпа деп шатақ шығарған екен. Танысқанда бір күн болған. Әлгі қыз маған талап қоятын, сен кім едің деген болу керек, білмеймін не деген нақты. Әлгі Ромео шыдамай полицияға хабарласып, жылдам жетіңіздер, мына жерде ұлы махаббатты өлтіріп жатыр депті. Білмеймін енді интонациясы қандай болған, бірақ шамамен осылай дейді. Мәссаған қатырған екен. Бойжеткенді құсында құрбысынан қызғанып жүретін болса, ертең соңда онда үйде отырғызып қоятын шығар қамап. Енді полиция жігіттің шағымын сабырмен тыңдап, соны түсініп тұрғандарын айтсаңшы. Енді біреудің жүріп тұруына кедергі келтірмеңіз деп ескерту жасаған екен, сөйтіп бәрі тарқап кеткен екен. Ана видеоны бір көріп шығу керек негізі. Полицияның сабырлығына тәнті болдым бұл жерде негізі. Енді әлгі жігіт ертең полицейлердің үстіне шағым түсіріп, әкімді қайда қарап отыр деп шатақ шығармаса болды. Яғни әрі қарай жалғастырайық қымбатты көрермен. Қызғаныш деген негізі қызыл ит деп бекер айтылмаған шығар. Енді махаббат тақырыбын өрбіте түсейік. Иә, Астанада бір бой жеткен жігіттің өзге арумен телефонмен сөйлесіп отырғанын көріп, ызаға түсіп, сол телефонның қолынан жұлып тартып алыпты. Ана жігіттің бүкіл өмірі көз алдынан зу өтіп өткен шығар негізі. Иә, жігіт жалма-жан жаңағы қыздың сөмкесін жұлқылап телефонына алмақшы болған ғой. Ақыры у-шу болып қыз полиция шақырған. Әлгі екі қыздың басын айналдырып жүрген сері жігітті 15 тәулікке әкімшілік қамаққа отырғызды. Сіз көрдіңіздер ғой. Екі қайықтың басын соғу болмайды. Осындай драманың куәсі болған полицейлер махаббат істері бойынша арнайы бір бөлім ашу керек секілді мен ойымша. Осы оқиғалардан кейін не болып кетті деп ұқпай жүрген болар. Көзге түскен қызықты жаңалықтарымыз осы, біз бастайық. Студияда сіздерге қызмет ететін мен Арайлымхан және Ғалымжан Кеңшілік. Ал бағдарламаны әрлейтін сол баяғы Монако Бэнд. Енді мектеп директорлары мен аурухана басшыларына жеке бизнеспен айналысуға рұқсат берілуі мүмкін. Бұл жемқорлық фактілерін көбейтіп жібермей ме? Бүгін айтамыз. 73 жас. Спортпен айналысуға кедергі емес. Өсіп айтқанша, салауатты өмір салтын ұстаныңдар дейтін пікірдегі Гүлсара Абсаматованың айтары бар. Өткізіп алмаңыздар. Ал кезекті шығарымды бастайық. Мемлекеттік қызметшілерге теңестірілген азаматтардың бір тобына кәсіпкерлікпен айналысуға салынған тыйым алынып тасталуы мүмкін. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі заңнаманы конституцияға сәйкестендіру үшін осындай түзету ұсынып отыр. Иә, бұдан бөлек министрлікке қайтадан тұрғын үйді жалға беруге рұқсат берілуі мүмкін. Бүгін мәжіліс депутаттары сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізуді көздейтін заң жобасын талқылап, бірінші оқылымда мақұлдады. Мұндай өзгерістер не үшін енгізілгелі жатыр? Экономист Бауыржан Ысқақовпен талқылаймыз. Түрледіңіз. Қош келдіңіз. Аха, рахмет. Енді Бауыржан мырза, экономист, тәуелсіз сарапшы ретінде өзіңізбен талқылағымыз келіп отыр осы мәселені. Алдымен министрлерге қайтадан тұрғын үйді жалға беруге рұқсат берілуі мүмкін деп айтып жатыр. Осы жаңалықтан бастасақ, осы уақытқа дейін негізі жеке мүлкін жалға беруге тыйым салыныпты. Мұның қажеттілігі қандай болды, бұны қайтадан тыйымды алып тастауға? Енді негізінен бұл өте бір құптайтын нәрсе. Бұны қазіргі уақытта осы мемлекеттік
қызметті атқарып жүрген көптеген азаматтардың бір өте қуанып отырған дүниесі. Бұл жалпы кәсіби мемлекетті қалыптастыру үшін бұл өте қажетті. Біз алысқа бармай қояйық, осы мына дамыған мемлекеттердің барлығында десек те болады. Яғни мемлекеттік қызмет функцияны атқарып жүрген азаматтардың барлығының да бизнесі де бар, барлығы да заң түрде мемлекеттің алдында салықтарын төлеп жатыр. Ал енді міне бүгінгі осы бірінші оқылымнан парламенттен өткеннің өзінің негізінің әр жағында, ол бірінші кезекте білесіздер, осы жақында ғана президенттің жолдауында орта бизнестің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 7% екендігін айтты. 29-шы жылы 15%-ға дейін көтеру керек деп айтты. Егер де біз осындай мүмкіншіліктерді арттырып, салықтық базаны көбейтуге мүмкіндік бермейтін болсақ, бұл межеге жете алмаймыз. Екіншіден тіпті осы мынау заңға түрткі болған дүниенің өзі сол бір мемлекеттік мекемеде қызмет жасайтын азаматтың, басшылық қызметте қызмет жасайтын азаматтың жалға беретін тұрағының бар болуы, яғни осыны ол заңды өте жақсы білгендіктен конституциялық кеңеске жүгініп, сол конституциялық кеңес аяғында сол азаматтың мүддесіне қарай шешіп берді. Міне осы бір түрткі болды да қазіргі уақытта жалпы министрліктерден бастап мемлекеттік мекеменің басшылары бар, яғни барлығына да осы мүмкіндіктер беріліп жатыр. Бұның әр жағында біз қуануымыз керек. Бізде көлеңкелі экономиканы біз азайта аламыз. Екіншіден әр бюджеттің, яғни ауылдық, қалалық, облыстық, республикалық бюджеттің кіріс бөлігін қалыптастыруға үлкен мүмкіндік аламыз. Сол үшін де бұл былай айтқан кезде бір керісінше экономиканың жандануына күш беретін жағдай. Енді бұл тақырыпты тарқатып мысал келтіріп айтайық. Мәселен, мектептің директоры осылай бір кәсіппен айналысқысы келді деп есептейік. Сол кісі қандай кәсіптің түрлерімен айналыса алады? Оған заңда сондай бір негіздемелер бар ма? Мынандай кәсіппен айналысуға болады, мынамен болмайды дегендей. Иә, енді бұған да мен бір мысалмен жауап берейін. Менің өзімнің туған ауылымның мектебінің директоры, өзіміз қатты құрметтейтін азамат, сол кісі мектеп директоры болғаннан бері, мысалға, ол кісі өзі жалпы мамандығы мынау еңбек сабағының ұстазы болғандықтан темірден түйін түйетін азамат. Былай айтқан кезде өте халыққа қажетті өніммен айналысады. Бірақ та мектеп директоры болғандықтан заң бойынша онымен айналысуға ешқандай да рұқсат берілмейтін. Егер де осы заң, яғни осындай азаматтарға мүмкіндік беретін болса, ол сол өзінің тұрып отқан ауылына қосымша бюджетке кіріс түсіруге мүмкіндік береді ғой. Яғни бұл жерде біз бір нәрсені ескеруіміз керек. Егер де жаңағы кәсібі оның тікелей жұмысымен байланысты болатын болса, ол көбінесе мынау мемлекеттік сатып алулар дейміз. Сол уақыттарда, егер де ол сол өзінің өкілеттілігін, мүддесін өзінің ішкі қызметіне қарай пайдаланатын болса, яғни сол мектепке қажетті өнімдермен айналысатын, кәсіппен қосымша айналысатын болса, және де өзінің сол мемлекеттік сатып алуға қатысты талаптардың барлығын өзінің бизнесіне қарай лайықтап қоятын болса, ол міндетті түрде фискалды органдар тарапынан да, жалпы бақылаушы органдар тарапынан неге тәуекелдікке түседі. Сол үшін де біз осы заңда, яғни болашақта әртүрлі түсінбеушіліктер болмас үшін аражігін ажыратуымыз керек. Яғни мектепке қажетті өнім шығаратын кәсіппен айналысуға құқы жоқ деген сияқты. Яғни заңнамада барлығын аражігін міндетті түрде ашып бәрі жазылу керек. Өйткені тек қана бұл ауылдық мектептер бар, қалалық мектептерде мысалға ол азық түлікпен айналысатын кәсіппен айналысып кететін болса, ал оған мысалға мынау асханадағы қажеттіліктердің барлығы да сол азық түлік арқылы болғандықтан, егер де соның компаниясы ұтып кете беретін болса, тағы да ол басқа компанияларға шектеу қойылады. Сол үшін де бұл заңда аражігі ашыла керек. Ал басқа, яғни ауыл шаруашылығымен айналысуға, құрылыспен айналысуға, тіпті жаңағы мынау әртүрлі қызмет көрсететін бизнестің түрлері өте көп, соның біреуін таңдап айналысуға мүмкіндік беріледі негізі. Яғни өзінің мемлекеттік қызметіне қатысы жоқ кәсіппен айналысу қажет негізі. Енді қараңызшы, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңға ену мүмкін өзгерістің бірі, оқып берейін. Табыс әкелетін мүлікті сенімгерлік басқаруға бермеген жағдайда саяси және әкімшілік мемлекеттік қызметкерлердің қызметінен босатылу шарттары нақтыланған. Бұл жерде кәсіп бола тұра, енді өзгеге өткізіп бермесе қызметінен айырылады деген сөз бе? Бұл жерде былай, тағы да заңда нақтылау керек бұл жерде. Яғни кімдер тікелей кәсіпкерлікпен айналысуға құқылары жоқ. Яғни ол мынау холдингтер дейміз, ұлттық қорлар бар бізде, одан кейінгі мынау авиациялық, азаматтық авиация, мысалы ол жерде өте көп
қызмет түрлері бар. Жаңағы азық түліктен бастап, авиациялық керосиннен бастап, тағы да басқа қажет. Яғни онымен кез келген жекешек жаңағы ипалар дейміз ғой, сол айналысуға мүмкіндігі бар. Егер де ол жаңағындай өкілеттілікті алып алып, өзінің қызметін асыра пайдалануға, бұл жерде тәуекел өте жоғары. Яғни мына ұлттық банктің құрамындағы, яғни олар әртүрлі қаржылық қызметтермен айналысатын қызметтерге бақылау жасайтындарға мысалы ондай шектеу болу керек. Ал одан басқа барлығына да, яғни бір қандай да бір үлкен кең ауқымды бір қызметпен айналысуға мүмкіндік өкілеттілігі бар емес азаматтарға бұл заң негізгі өте тиімді. Сол үшін де бұл жерде біз заңда нақты көрсетуіміз керек. Мысалы тіпті депутаттардың өздерін айтып атыр, әкімдердің өздеріне деген де жалға беруге мүмкіндік беріледі дейді. Мысалы үйлерін, тағы да ғимараттар. Неге? Өйткені білесіздер, келесі жылы жалпыға бірдей декларация болады. Яғни біздегі мынау қазіргі уақытта экономикадағы көлеңкелі экономиканың үлесі 37%-ға жетіп отыр. Яғни жаңағы сол әкімдерде, сол депутаттарда, яғни өздерінің заңға сәйкес бірдеңені жалға беру мүмкіндігі болмағандықтан оны көлеңкелі экономикаға жібере салуда мүмкіндігі бар ғой. Ал егер де біз соларға мүмкіндік беріп, не керісінше, сен жариялы түрде екі квартираң болатын болса, соның табысын көрсет деген сияқты бір мүмкіндіктер беретін болсақ, ол болашақта бізге қосымша табыстың болуына мүмкіндік әкеледі. Бәрі заңды түрде болатындай ғой негізі. Иә, барлығы да заңды түрде болатындай. Бауыржан мырза, мен осы заңнаманы көргеннен кейін мынандай ойға келдім де, біз негізі шетелдік тәжірибеге көз жүгіртсек, шетелдің үлкен-үлкен бизнес алпауыттары, бизнесмендер кәдімгідей саясатқа келеді. Саясатқа келіп, сол жерде өзінің саяси жұмысын атқарып жүреді, бірақ кәсібі өзінде қалады. Бізде ондай мүмкіндік болуы мүмкін бе? Бұл негізінен бұл да осы біздегі кәсіби мемлекеттің құрылуына үлкен түрткі болатын дүние. Қазіргі уақытта бізге неге кәсіби мамандар керек? Ал кәсіби маман дегеніміз кім? Ол өзінің артында үлкен бизнесті қалыптастыра алған, сол арқылы мемлекетке салықты төлей алатын қаншама адамды жұмыспен қамтамасыз ете алатын адамдарды біз билікке тартуымыз керек. Соларға үлкен мүмкіндіктер берілу керек. Ал олар міне, егер де дәл қазіргі уақытқа дейінгі болған заң болатын болса, олар әр жағын ойлайды. Мен бизнесімді қайда қалдырам? Мен бизнесімді тоқтатуым керек, мемлекеттік қызметпен айналысатын болсам деген сияқты. Ал осы заң, егер де заңды жүзінде енетін болса, жаңа азаматтар, олар сол қалпында салықтарын төлеп, қаншама азаматтар жұмыспен қамтамасыз жүре береді де, олар өздерінің кәсіби жаңағындай бағыттары бір мемлекеттік қызметпен айналысады. Алысқа бармай қойық, мысалға осы Америка Құрама Штаттарына қазір үміткер болып жатқан президенттік үміткер болып жатқан Трамптың өзінің үлкен корпорациясы бар екенін білеміз. Бірақ та ешкімде американдықтар оған бір сенің бизнесің бар, сен қалай бүкіл мемлекеттің саясатын қолың аласың деген сияқты әңгіме жоқ. Өйткені қаржылық сауаттылық, экономикалық ілім мен білімнің жоғары дәреже көтерілуі. Мына қазіргі парламенттің ұсынып жатқан жаңағы антикор деп жатырмыз, солардың ұсынып жатқан жұмысының әр жағында ол осы мемлекетте кәсіби қызметпен айналысатын азаматтардың молынан келуге ашылып отқан үлкен мүмкіндік. Сол үшін де біз бұдан қорықпауымыз керек. Және де мынау ауылдық жерлерде, аудандық, қалалық жерлерде осы уақытқа дейін, яғни қызметі болса да соны көрсете алмай, немесе туысқандарының атына жазып қойып, немесе тіпті ешқай жерде көрсетпей көлеңкелі экономикаға қарай беріп қойған бизнестері болатын болса, оны жариялы түрде көрсету керек. Егер де сен салығыңды төлеп тұратын болсаң, қызметін жасап тұратын болсаң, саған ешкімде жаңағы фискалды органдарда, басқа да қадағалаушы органдарында саған ешқандай да сұрағы болмайды. Керісінше, сен мемлекеттің алдында, әлеуметтің алдында үлкен беделге ие боласың. Өйткені сен мемлекеттің функциясын орындап жатсың, бюджеттің кіріс бөлігін орындап жатсың. Өйткені дәл қазіргі уақыттағы біздің бюджеттің үлесі кірістер мен шығыстарды алған кезде айырмашылық өте жоғары. Біздің әлеуметке беріліп жатқан шығындардың мөлшері 60%-ден асып отыр. Ал біздің бюджеттің кіріс бөлігін қалыптастыратын үлесі салықтардың, ол 60%-ның әр жақ бер жағында. Яғни 40%-ы біз мына ұлттық қордың қаражатымен жауып отырмыз, тағы да басқа, яғни қаражаттар арқылы. Яғни бізде шектеу бар. Міне жаңағы жаңашылдықтардың барлығы да айналып келген кезде біздегі салық төленетін базаның көбеюіне әкеледі де, ол әр жағында біздегі әлеуметтік жағдайдың өсуі, бюджеттің қалыптасуы және де кәсіби мемлекеттің туындауына түрткі болады. Бауыржан мырза, қараңызшы, салық төленетін базаның көбеюі деп айтып қалдық расымен де. Дегенмен мойындау керек, оны өзіңіз де білесіз, көрермен де біледі, көп жерде түрлі қауесеттерді жүріп жатады. Кейбір адамдардың, қызметтегі адамдардың өзінің кәсібі бар.
Ол кәсібін бауырларына, жақындарына айтыр жазып қойған. Олар айтыр енді білмеймін, салық төлейді шығар дегенмен. Енді халықтың ашынатыны да осы ғой негізі. Ол ондай дәрежеге, ондай ақшаға қалай жетті деген секілді. Мысалы, кеше ғана, мысалы, қазір тексеріс болып жатыр ғой Алматыдағы 2 миллиардтық үй, мысалы, антикордың бұрынғы орынбасарына деп. Халықты наразылық болды. Қалай ол үйге қол жеткізді? Қарапайым мемлекеттік қызметші деген секілді. Осы жерде қалай айтсақ бұл тараптардың қақтығысы, мүдделердің қақтығысы болуы мүмкін бе негізі? Ондай жағдайлар болуы мүмкін. Жаңағы тіпті сол бір 300-400 мың теңгенің жалақысын алатын мемлекеттік қызметкердің жаңағындай дәрежеге қалай жету мүмкін деген сияқты қарапайым халықтың сұрағында туындауы мүмкін. Сол үшін де былай айтқан кезде тіпті сол біздің қазіргі заңымыздың өзі сол дәрежеге баруға мәжбүрлеп отырған сияқты. Оның кәсіп болмайтын болса, кәсібін ресми түрде көрсете алмайтын болса, жаңағы азаматтың, яғни қандай да бір заңсыздыққа баруына жол беріп қоятын дүние. Сол үшін де егер де әкімдердің, жаңағы мемлекеттік қызметпен айналысатын мемлекеттік мекемелердің басшыларының қосымша қаражаты болатын болса, яғни ол өзінің бала-шағасы үшін тағы да басқаларға алаңдамайтын болса, яғни кәсібі табыса кеп тұратын болса, ол өзінің тікелі мемлекеттің алдындағы қызметін алаңсыз атқаруға мүмкіндік береді. Біз сол жағынан қарауымыз керек. Яғни мына кәсіппен айналысу деген сөз, ол барлық жаңағындай өзінің мүддесінің барлығын өзінің кәсібіне қарай бұра береді деген сөз емес. Сол үшін де бұның әр жағында, яғни мынау қазіргі басшылық қызметке келетін мектеп директорлары бар, аурухананың бас дәрігерлері бар деген сияқты мемлекеттік мекеменің басшыларына, яғни кәсібі бар, сауатты және де ешқандай да бір мынау коррупциялық дүниелерге тез беріліп кететіндей азаматтардың біз алдын аламыз. Керісінше олардың қаражаты болғандықтан олар бірінші кезекте өзінің репутациясын ойлайды, екіншіден ресми түрде тіркелген өзінің бизнесін ойлайды. Міне осындай бизнестер болатын болса, ол бір бармақ басты, көз қысты деген дүниелердің барлығын біз ажыратуға мүмкіндік береміз. Ал дәл қазіргі уақытта жаңағы азаматтардың өздері жаңағындай жалақысы жетпегеннен кейін, қосымша табысы болмағаннан кейін осындай бір бармақ басты, көз қысушылыққа тезірек бейім болады деп өзім ойлаймын. Бауыржан мырза, дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Қайырлы түн, тыңдап тұрмыз сізді. Қайырлы күн, ана Бауыржан деген экономист сөйлеп отыр ғой балам. Иә. Соған мен де жастайымнан қызмет істеген адаммын. Оларға ондай мүмкіндікті беретін болсаңдар, ондай жалғыз мен емес, мына жерде көп адам, ондай мүмкіндікті болса берсеңдер, оны біз контордан таба алмаймыз. Қазірдің өзінде екі айлап үш айлап әзір приемға кіреміз. Ол дегенде олар өз жағдайларын ғана ойлайды. Қазірде халық ойлап атқан адам шамалы. Олары қате. Бауыржан, айналайын, сен экономист болып сондай жақпық істеп жатсың ғой. Онда оларға әлгі зеленый свет жасап бересің бе? Біз сияқты пенсионерлер далада қаламыз. Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Енді бірінші айта кетейін, Бауыржан мырза бізде тәуелсіз сарапшы ретінде келіп отыр бұл жерде. Депутаттар ол заңды қабылдайтын. Енді орнынан таба алмай қаламыз дейді. Иә, бұнда бір шындығы бар секілді. Дәрігерлер бар, аурухана басшылары. Қалып айтпайды дейді, яғни енді ол болуы да мүмкін. Яғни біз осыны қалай енді реттейміз? Яғни бұл деген сөз жаңағы сол ауыл әкімінің тіпті мектеп директорына берілетін үлкен мүмкіндік. Яғни сен табысың болып, кәсібің болатын болса, сен алаңсыз жұмыс жасауың керек. Яғни бұл жерде осы жаңағы заңда да қосымша қарастырылу керек. Егер де сол жердің, сол мекеменің басшысы өте жақсы жоғары көрсеткіш көрсететін болса, тіпті мектептің директоры алайықшы, оның оқушылары үлкен олимпиадалардан орын алып келетін болса, жаңағы дәрігердің басшылығы болып отқан азаматтың мысалға жақсы көрсеткіштері болатын болса, яғни ол жоғарғы жаңағындай басшылық тарапынан марапатталуы керек. Яғни былай айтқан кезде халықтың алдында ол бір есеп беретіндей болу керек. Саған кәсіппен айналысуға рұқсат берілді ма? Яғни сен өзінің өкілеттілігінде енді дұрыстап айналыс деген сияқты. Оның әр жағында, яғни ол әрбір жергілікті атқарушы органдарынан басталуы керек. Бізде мысалға ауыл әкімдері, қала әкімдерін біз қалай бағалаймыз? Ол көбінесе жаңағындай мынау бір базалық параметрлермен жоғары жаққа есеп береді. Ал егер де олар кәсібінің, яғни өздерінің қызметінің ең бірінші көрсеткіші ретінде жұмыссыздықты жоюға байланысты сол жердегі бір салық салынатын базаны, яғни кәсіпкерлерді ашуға мүмкіндік беретін деген сияқты бір көрсеткіштермен бағаланатын болса, ол лайықты өзінің марапатын алады. Сол сияқты жаңағы азамат та
кәсіппен айналысып отыр ма, және де ол басқа да адамдарға жұмыспен қамтамасыз етіп, қосымша табыс табуға мүмкіндік беріп отыр ма, ол ешқандай да бір керегарлығы жоқ. Бауыржан мырза, соңғы сұрақ. Енді сіздің ойыңызша, тәуелсіз сарапшы ретінде, бұл заңнама нақты қай бағытта қызмет ететін мемлекеттік қызметшілер туралы, немесе теңестірілген туралы соларға қатысты деп ойлайсыз? Мысалы, үлкен басшылықта ма, әлде қарапайым ауылда, ауданда қызмет етіп жүрген, мысалы, мектеп басшылары, аурухана басшылары ма? Дұрыс, енді менің жеке пікірім, бұл енді жоба болғандықтан, кімге бағытталған? Иә, бұл бірінші кезекте осы қазіргі уақытта мынау неге мектеп директорлары, неге аурухана басшылары деп отыр? Өйткені олар барлық ауылдан бастап, аудан қаланың барлығында бар. Осылардан басталу керек. Біз жаңағындай осының қалай нәтиже болатынын жаңағы апамыз дұрыс айтып отыр. Осы жаңағы толқынды біз бір тексеріп алатын болсақ, олар кәсіппен айналыссын, және де сол жұмыстарының негізгі көзқарасы, жаңағы негізгі қызығушылығы кәсібіне қарай кетіп қалатын болса, яғни бұл заңның әріде солқылақ тұстары бар дегенді көрсетеміз. Яғни ол бірінші кезекте төменнен бастау керек сияқты. Яғни мектеп басшыларынан бастап, жаңағы аурухана, яғни бұл жерде әр жағында тағы да басқа да мекемелер бар. Міне осылардан басталу керек. Көруіміз керек, және де сол жылдағы бюджетке түсетін түсімдердің мөлшерімен, яғни ол жаңағы сол кәсіппен айналысты ма, мүмкін онда тіркелмей тұрған тағы да бір базалар бар шығар, салықтық базалар. Соларды ашып, ол ресми түрде алаңсыз ұйықтау үшін соның бәрін көрсету мүмкін. Сол үшін төменнен басталу керек, ол бір 2-3 жылдың көлемінде нақты нәтижесі болады. Түсінікті. Көп рахмет, уақыт бөліп келгеніңізге рахмет, өйткені барлық сұрағымызға егжей-тегжей жауап бердіңіз. Бізде шаңғанда жүрміз, қымбатты көрмей алыстамаңыздар. Жетпіс үш жас, спортпен айналысуға кедергі емес. Өсіп айтқанша, салауатты өмір салтын ұстаныңдар дейтін пікірдегі Гүлсара Абсаматованың айтары бар. Өткізіп алмаңыздар. Иә, расымен де апамыз өсек айтқанша денені шынықтыру керек дейді, арай. Әженің турниктегі жаттығуы жұртты сүйсіндірді, бос сөз айтып, ой жетектегенше спортпен айналысқан дұрыс дейді біздің кейіпкеріміз. Иә, қайталап айтайын, көрермен жасы ол кісінің 73-те. Енді әжені бұқаралық спорт орындарында жаттығуды қолға алғанын көрген адамдар таң қалысып жатады. Бізде сол видеосы бар, көрейік. Неше уақыттан бері айналысасыз, апа? Жиі келесіз бе мұнда? Апрельден бері келіп жүрмін, бұрын жүретінмін. Қазымдағын көшіп алдым. Қой енді осында келу арқылы қандай пайдасын көріп жатырсыз? Өте керемет, тыңдайтын адам жоқ. Кереметшілігін айта алмаймын. Мынада 5 минуттай тұрамын қазір. Керемет, керемет. Енді біздің шығармашылық ұжым спортшы әжемізді тауып алды. Қазір Гүлсара Абсаматова бізбен байланысқа шыға дайын. Гүлсара апау, қайырлы түн, қал жағдайыңыз қалай? Шүкір, жақсы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Келе эфирде сіз қазір мың бүртін бағдарламасында тоқып отқан жайыңыз бар екен. Күнді спортпен, кешке осы тоқумен айналысасыз ба? Айналысам. Тамаша. Қандай. Мағайсын ташпақшойды. Мәссаға, қандай керемет. Апа, сонда сіз бұрыннан бері спортпен айналысатын бедіңіз? Мен негізінде 5-ші класта акробатик ойнайдым. Ол кезде телевизор жоқ, не жоқ. Өзімше мектепте де, неде де сондайда ойнайдым. Содан бертін келе, оны тастап кеттік та, кейін тауып атып қайтадым. Енді бәрі таңғалып отыр расымен де. Жасыңыз 73-те екен. Дәл осылай қоғамдық орындарға, осындай бұқаралық спорт орындарына шығып жаттығу жасайсыз. Жұрт таңғалып жатады негізі. Енді бұл бірінші кезекте әрине өзіңіз үшін, екінші кезек жұртқа үлгі болу үшін шығар, өзгелер де спортпен айналыссын деп. Әрине. Қарап тұрған сырт келбетінен қарап тұрған кезде үйтсе бүйтсе деп ойлайсың ғой. Сол ойынды жүзеге асыру үшін де сөйлеп қояды екенсің ғой. Енді апа, қазір сіз енді далада айналысып жүрген кезде өзіңіз байқадыңыз ба, денсаулығыңызға оң әсері тиіп жатыр ма? Керемет. Керемет әсері. Оны мүлдем біткеннен кейін айтсам ба деген едім. Енді әлі оған уақыт бар, бар. Оны да уақытсыз жетеді, сол кезде айтсам ба деп ойлаған. Әсері керемет. Апа, енді өзіңіз ғана ма, әлде
құрбыларыңызда шығып тұра ма бірге сізбен? Мен ешкіммен жүрмеймін. Олардың айтып атқан сөздерін жөндейім деп, бұлай тұр, бұлай тұр деп олармен тиіп кеткенше өзім барғаным жақсы деп ойлаймын. Енді сіз өзіңіз сол жерде өзіңіз жалғыз өзіңіз айналысасыз. Бір қобалжу деген жоқ па? Не дегенмен жасыңыз 73-те. Алғашқы кезде болды. Сол жерде жүрген ер азаматтардан рұқсат сұрадым. Сіздер кешіріңіздер, құлап қаласың дейді. Ой, апа, құлап қаласың деген әңгімелерді айтады. Ондай айтпаңыздар, мен бір жан үшін келіп отқан жайым бар деп сөйтіп түсіндіріп қойғаннан кейін кейінгілері не қылады? Қазір олар менің коллективім сияқты болып қалды. Қайта ол кісілердің ортасында жүрген маған бір керемет әсер беріп жатыр. Өткен жолы айтып қойғанмын, сіздердің араларыңызда ер азаматтар сіздерге ырза болдым, сіздердің араларыңызда мен керемет күйде жүрмін деп ескерту бердім. Апа, негізі өзіңіз былай айтқан екенсіз, өсек айтқанша дене шынықтырумен айналысқан дұрыс деп. Әрине. Қатарластарыңызды дене шынықтырумен айналысуға шақырып жатырсыз ба, бұл үндеу ме? Шақырып та жатқан жейін ба, секретін шақырған жерлерінде бар. Қайтпай тұрған нәрсем адамдарға пайдалы болса деген ниетім. Рахмет, шақырғаным осы. Апау, Құдай қуат берсін, ұзақ ғұмыр берсін. Енді денсаулығыңыз мықты болсын дегіміз келеді. Көпке үлгісіз байланысқа шыққаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Аман болыңыз. Бұйырса, енді расымен де осылай апаның жасына жеткенін, апаның жасын берсін бірінші кезекте бізге. Жасына жеткенге дейін осылай спортпен айналысып отырайық, қымбат көрермен. Сіздерге де осыны тілейміз. Бізде шаңғана үзіліс, одан кейін жалғастырамыз. Тәжікстаннан жеткен сүйінші жаңалық, қымбатты көрермен. Қазақстандық дзюдошы Талғат Орынбасар Душанбеде өтіп жатқан дзюдодан жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатының қола жүлдегері атанды. Үшінші орынға таласта Талғат Орынбасар әзербайжандық Низами Имрановтан басым түсті. Олай болса, дәл қазір жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатының жүлдегері Талғат Орынбасар мен дзюдодан Қазақстан жастар құрамасының жаттықтырушысы Миржан Қалтаев Тәжікстан астанасынан бізбен байланысқа шығып тұр. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, қайырлы түн, жеңіс құтты болсын. Рахмет, рахмет, ассалаумалейкум. Қайырлы кеш, құрметті қазақ елі. Рахмет үлкен. Қалайсыздар, амансыздар ма? Көңіл күйлеріңіз қалай, жақсы ма? Жақсы, рахмет. Бүгін Душанбе қаласында дзюдодан жастар арасында әлем чемпионатының бірінші күні басталды. Ел қоржынына 60 кг салмақта Талғат Орынбасар қола жүлде салды. Құтты болсын, Талғат. Енді жекпе-жек қалай болды? Жекпе-жектер өте қиын болды. Жарыстан басталғаннан аяғына дейін соңына дейін өте қиын болды. Бұл менің үшінші әлем чемпионатым болғаннан кейін, бұл үшіншісі өте қиын болды мен үшін. Миржан мырза, жалпы осы дайындық қалай өтті? Балаларды қалай дайындадыңыздар? Дайындық өте жоғары дәрежеде өтті. Бұл жарысқа жылдың басынан дайындалып отық. Түрлі оқу жаттығы жиындар өтіп отырды. Одан кейін халықаралық турнирларға қатысып отырдық. Сол жерден тәжірибе жинап, осы әлем чемпионатына келіп отырмыз. Тамаша, енді бірінші күннен бастап ел қоржынына медаль салдыңыздар. Енді осы ретте Талғаттан сұрағым келіп тұр. Ең қиын жекпе-жек қайсысы болды сіз үшін? Сіздің жеңілген жекпе-жегіңіз бе, әлде үшінші орын үшін талас па? Ол жеңілген жекпе-жек өте қиын болды. Тәжік баланмен қосымша 4 минуттағы қосымша уақыт күрестік. Сол қосымша уақытта тәжік балуаны есе жіберіп қойдым. Енді бұйырса елімізге қайтып қалаға барып, өзіміздің қателігімізбен жұмыс жасаймыз. Ал енді үшінші орын үшін таласта, мысалы. Енді жеңбесеңіз медальсіз қалатын едіңіз. Керісінше бір қатты бір жауапкершілікті сезінген жоқсыз ба? Қиындық болған жоқ па сол сәтте, мысалы?
Қиындық болды, енді әрине әзірбайжандық палуанмен бұрыннан таныспыз, бұрыннан бірге күресіп келе жатырық. Ол да менің әдістерімді біледі, мен де оның әдістерін білем. Қазақ елі қарап отқаннан кейін үмітті ақтау керек болды. Аллаға шүкір, ақтадық деп ойлаймын. Миржан Мырза, енді жастарды сіз дайындап жатырсыз. Осында дайындық кезінде тек қана дене шынықтырумен ғана емес, сонымен қатар психологиялық, моральдық тұрғыдан олармен бірге жұмыстар жүргізетін шығарсыздар. Рухын көтеру үшін қандай сөздер айтасыздар жаттықтырушы ретінде? Қалай жігерлендіресіздер жалпы? Әрине, ол психологиялық тұрғыда да өте маңызды рөл атқарады. Енді қазақ елі қарап отқаннан кейін намысты берме деген сөздер, жігерлендіретін сөздер айтып, солай балдарды баптап шығарамыз. Енді жігерлендіру демекші, Елдос Сметов қатарынан үш олимпиадада жүлде алған тұңғыш жалпы ел дзюдосы тарихында олимпиадада олимпиаданы бағындырған дзюдодан алғашқы спортшы болып тұр. Енді осы ағаларының жеңісі жас өспірімдерге жастарды жігерлендірген болар, және бір қызығушылық артты ма спортқа? Қалай ойлайсыз енді дзюдоға нақты? Әрине, Елдос бізге өте үлкен жастарға мотивация берді, өте үлкен жеңіс сыйлады. Қазақ спортшылар, қазақ дзюдошылар алтын алуға болатынын көрсетті. Міне қазір жастар жігерленіп, сондай Елдос ағамыздай боламыз деп барынша жаттығып жатыр. Қазір залдардың өзінде дзюдоға келушілер өте көп, Елдос ағасына ұқсағысы келген жастар өте көп. Миржан Мырза, енді тағы да үміт артқан жастар бар ма? Әрине, жарыс күні жалғасуда, жалғасын табады. Қазақстанның намысын қорғайтын ұлдарымыз, қыздарымыз татамиде өз өнерлерін көрсе, бізге сәттілік тілеп қойыңыздар, жарыс күні алда. Иә, сәттілік тілейміз, Талғат, жеңіс тағы да құтты болсын. Бұйырса, күнделікті осылай мың бұртінде қосылып отырайық әрбір медаль сайын. Рахмет көпке байланысқа шыққандарыңыз үшін, сәттілік тілейміз. Зал қымбатты көрермен, біз бағдарламамыз одан әрі жалғастырамыз. Мың бұртінің бүгінгі жұлдызды қонағы Мұхамедәлі Жүгінісов арнайы сіздер үшін. Ойнама, жүрегімде ешкім жоқ, ойнама. Көздеріңе көрдім бол, сен секілдім мені ешкім тербемет. Келші бері сөйлесек бет-бет. Ойнама, жүрегімде ешкім жоқ, ойнама. Көздеріңе көрдім бол, сен секілдім мені ешкім тербемет. Келші бері сөйлесек бет-бет. Оны сүйіп қалдым ба? Сүйімін деп тағы кейіп қалдым ба? Әлде оның күліп тұрған бейнесін? Жүрегінің түкпіріне салдың ба? Бұлай болса бұл дегенің нағыз махаббат. Жүрегіңнің бөлегін бер махаббатқа бар. Сүйгеніңді қадірлемегенің ол таза махаббатқа жат. Олай болса бұл дегенің нағыз махаббат. Жүрегіңнің бөлегін бер махаббатқа бар. Сүйгеніңді қадірлемегенің ол таза махаббатқа жат. Қыздардың көздері сөздері бол.
өзгеріс қалсаң өзгеріп ол шын сезімді сезіп ал ойындыма жүрегімде ешкім жоқ ойнама көздеріңе көрдім от сен секілдім мені ешкім тербемен келші бері сөйлесең бет бетпен ойындыма жүрегімде ешкім жоқ ойнама көздеріңе көрдім от сен секілдім мені ешкім тербемен келші бері сөйлесең бет көздеріңе көрдім ол сен секілді мені ешкім тербемен келші бері сөйлесек бет-бетпен мұңыр түннің жұлдызды қонағы Мұхаммедәлі Жүгінісі Қош көрдік. Көңіл күй, бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы, ассалаумалейкум. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, әніңіз өте әдемі. Қазырандарыңызға көп көрі рахмет. Алдында бір рет естіген бір форумда. Соның енді әдемі қосылып бірге айттым. Кәдімгідей, TikTok-та, Reels, Instagram барлық жерде хит қой негізі. Мынадан бастайық әңгімені. Стористі ақтарып шықтық негізі келердің алдында. Инстаграмнан іздейміз ғой. Сол жерде мына бір видеоны көріп қалдық, қосып алайық. Жұмыс барысы. Данираға, скажите подписчикам что-нибудь. Данираға, Отапшынов, менің саунд продюсерім. Қазіргі таңда бізде бірнеше ән шығардық, бірнеше туынды шығардық. Уақыт ұрлама деген сияқты, және де Может снова деген туындылар шығардық. Осы жақын арада жаңа сіздерге туынды дайындап жатырмыз. Бұйырса жарыққа шығады. Мәссаған, керемет, керемет. Негізі, жалпы әншілердің екі түрі бар дейді. Бірі графикпен жұмыс дейді. Таңғы 10-нан кешкі 6-ға дейін студияға барып келеді. Бір ақпарат көздерден Eminem сондай деп оқыдым. Ал кебірлері, керісінше, әсіресе біздің әншілер түнмен жұмыс дейді. Кәдімгі түнмен жұмыс дейді. Күндіз ұйықтайды, түнде жұмыс дейді. Сіз қай тарапқа жатасыз? Енді арғалай, бірақ та қазір енді өнер туралы айтатын болсам, өзімнің көп уақытымды мен өнерге салып жүрмін. Байқауларға дайындалып жүрміз, жаңа-жаңа туындылар дайындап жатырмыз. Енді сөз қысқаша айтатын болсақ, өзімнің көп уақытымды өнерге арнап жүрмін. Күндемей, түндемей. Кейде түнделеп те қаламыз, таңға дейін отырып қаламыз. Кейде бір сағат жұмыс жасаймыз, кейде таңға шейін жұмыс жасаймыз. Енді ол арғалай болады, шабытқа байланысты және де жұмыс барысына да байланысты. Осылай. Негізі байқағаным сіздің әндеріңіз арасында қазақша әндермен қатар орысша әндер де бар екен. Яғни бұл не себепті орысша әндер жазып жүрсіз, әлде ТМД мемлекеттеріне арнап отырсыз ба бұл? Аудиторияны сол жерден іздеп жүрсіз ба? Енді менде орыс халқы қарайды менің Instagram желісімді де, және де орыстар да бар. Басқа өзге ұлт өкілдері болғаннан кейін ол кісілерді де зейінсіз қалдырын келмейді. Оларға да арнап бір орысшада ән шырқап сондай туындылар шығарамыз. Ендеше Димаш ағаңыз секілді ағылшынша да айтатын шығарсыз. Енді Димаш ағаға сияқты ән айта алмаймын әрине. Бірақ та Димаш ағаға сияқты ағылшынша әндер де шырқаймын. Тамаша. Енді ақыры шығармашылық туралы айтып жатырмын. Саунд продюсеріңізді таныстырдыңыз. Ал композиторлармен кіммен жұмыс жасап жатырсыз қазір? Нақты бір композитормен жұмыс жасайсыз ба? Әлде әртүрлі композиторлардың әндерін тыңдап көресіз бе? Жоқ. Негізінде көбінесе таңдамаймын. Жақсы талантты мықты композиторлар бізде Қазақстанда көп қой, Астанада да, қай қаланы алып көрмесең де әр қалада мықты композиторлар көп. Осы жақында соңғы шыққан Растерону атты әнім Руслан деген мысалға қатты танымалды композитор болмаса да жаңа бір жанрды өзіміз
эксперимент деп, экспериментировать етіп, көріп, шығарып көрдік. Жақсы болған сияқты, халық қонаған сияқты. Бірақ та енді қазір Данияр Отаршынов саунд продюсерімізбен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Ну, мысалы, уайымдаманы жазған Мұрат Қабылов, е? Уайымдаманы жазған Мұрат Қабылов, е? Мирас ағаңа да негізі бастапқы мансабын бастаған кезде біраз хиттерді шығарып берген сол жігіт негізі, е? Иә, Мұрат Қабылов Мирас ағамыздың, Мирас ағамның көптеген әндерін жазған кісі ғой. 30 шақты ма, қателеспесем, 50 шақты ма әндер жазып берді. Маған екі ән жазып берді. Уайымдама және де Тәтті би деген. Бірден хит, бірден хит мысалы. Иә, бәрі әлі алда. Жалпы байқағаным, қазір көп әншілер, әсіресе жастардың арасында әндерін жазғаннан кейін оны әлеуметтік желілерге салып, бір ғана шумағын салып көреді, тексеріп көреді, иә. Сосын кейін барып толығымен шығарып жатады. Сіздер де сөйтесіздер ме қазір? Жалпы әндерді қазір әлеуметтік желіге билегенге ыңғайлы етіп жазады екен, немесе вирус болып кететінде ары қарай таралып кететінде қылып жазады екен. Сіз де сөйтесіздер? Иә, әрине сізбен келісемін. Қазір көп әншілер өздерінің ән қалай алдағы уақытта хит бола ма, болмай ма деген үмітпен, сондай үміттен, сондай үмітпен салады ғой. Ән қайырмасын 30-20 секунд. Енді қазіргі таңда социальный сеттер, Instagram желі сияқты, TikTok желісі сияқты сондай социальный сеттермен қолданып, біраз адамдар, әншілер хит болып жүр қазір. Осылай. Иә, біз солай жасаймыз. Міне осы жақын бір-екі күн бұрын бір ән салдық, соны көрдік, халыққа ұнап жатқан сияқты, бірақ әлі тексеріп көріп жатырмыз. Алдағы уақытта қалай болатын, енді көреміз, ән ұнаса, егер де халыққа ұнап жатса, бұйырса, онда шығарамыз. Енді ән демекші, осы жерде сұрағым келіп тұрған, әндеріңіз енді халыққа жіберіп тексеріп жатсыз ғой, ал өзіңіздің өнерлі ағаларыңызға тыңдатасыз ба? Мәселен, Мирас ағаңызға. Әрине тыңдатамын. Мирас сіздің әндеріңіздің бәрін тыңдап, жалпы сіздің музыкалық талғамыңызға, сіздің әртіс ретінде енді бастап келе жатқан әр іс қимылыңызға бағасын бере ме? Әрине береді. Мирас аға мен Рустем аға, олар мен кішкентай кезімнен бері, жалпы Рустем ағаны алатын болсақ, жалпы сахнада өзіңді қалай көрсету, өз-өзіңді ұстау, қандай талғам, қандай әншілер тыңдау керек, қандай жанр тыңдау керек деген сияқты, қандай әндер тыңдау керек, қандай байқауға бару керек деген сияқты, менің әнші ретінде қалыптасуыма өзінің сондай үлкен бір үлесін қосқан кісі Рустем аға. Мирас аға енді әрине тыңдайды әндерімді. Егер де ұнайтын болса, өз пікірін білдіреді. Мына бауырым, осы өлең жақсы деген сияқты. Ұнамаса ше. Ұнамаса үндемейді. Ұнамаса үндемейді. Ұнамаса ештеңе демейді. Ол жақсы қасиет қой. Енді Мирас туралы айтып отырсың, ағаларың туралы. Қазір жас толқын деп айтайықшы. Мирас бар, өзге оның достары бар, стадион жинап жүрген әншілердің қатарында қазіргі таңда үлкен концерттер береді. Енді Мирастың концертінде бірге шығып, өнер көрсету, ел аралау деген бір ортақ жоспар бар ма негізі? Ұсыныс болды ма біреуден, әлде ешкім-ешкімге ұсынған жоқ болды? Енді шынымды айтатын болсам, ол мен үшін арман. Сондай армандарының бірі. Бірақ та енді әрине Мирасаға ол кісі де көп қой концерттер. Алматы тур жасайды, турмен жүреді, Қазақстанды аралап жүреді. Енді ол кісінің де қолы тимейді енді. Мен де қолым тимей қалады арасында, өзімнің жұмыстарыммен жүріп қаламын. Бірақ та енді әрине ағамның 2020 жылы, қателеспесем, Алматыда өткен және де Астанада өткен концерттеріне қатыстым, ән кештеріне. Үлкен концерттер ғой. Үлкен стадиондағы болған концертте ән шырқадым. Сонда ән шырқап, керемет күшті әсер алып қайттым. Осы бағдарламаны бірнеше бағдарлама бұрын бізге қонаққа келген жұлдызды қонағымыз Өктем Алтаев, Бағжан Октябрьдің әкесі, сол кезде ол кісі де айтып еді, баламның концертіне қатысуға армандаймын деп. Енді сіз ағаңыздың концертіне қатысуға армандайды екенсіз. Жалпы қандай, тағы да қандай армандарыңыз бар осы өнер саласына қатысты? Өнер саласын алатын болсақ, әрине менің ең басты арманым ол біздің қазақ еліміздің, біздің қазақ ұлтымызды және біздің туымызды барлық әлемге көрсетіп, барлық әлемге мойындату. Ең басты мақсатым. Енді негізі сіз бірінші кезекте, қалай айтсақ болады, эстрададан бөлек
кішкентайыңыздан бастап, оның барлығы біледі ғой, байқауларға қатысатын әншісіз. Әлде қатысып жүрсіз, отандық біраз тележобаларға қатысыңыз. Көбіне шетел асып, түрлі байқауларға қатысып жатады сіздің әріптестеріңіз. Ондай жоспарлар бар ма негізі? Иә, қазір жаңа ғана эфирдің басында айтып кеттім. Қазір байқауларға дайындалып жүрмін, үлкен-үлкен байқауларға. Шет жағасын айтып жіберсеңіз сол тұрақ. Өтірік соқпай қойын, өтірік әңгіме болмасын енді. Шындығымды айтайын, нақты таңдаған әлі байқау жоқ. Осындай байқау деген сияқты, осындай байқауға қатысам деген. Нақты байқау жоқ, таңдаған, бірақ та дайындалып жатырмын. Ойда бар. Ойда бар. Это орысшалап айтқанда в разработке дейді ғой. Қазір сол процесс болып жатыр, сол процесс жүріп жатыр. Енді бұйырса алдағы уақытта жақын күндері көреміз. Адамдар бір кісі солмен айналысып жатыр. Енді сол ары қарай көреміз, енді қалай болады. Маған өзіме қызық болып тұр негізінде. Тамаша. Енді біз тілекшіміз Мұхаммедәлі. Қалай болса да, расымен де кішкентай кезіңнен бастап бүкіл көрерменді таң қалдырып жүрген жігітсің. Сондықтан да шығармашылық табыс тілейміз. Хиттерің көп болсын, әлемдік деңгейдегі байқауларда топ жара бер. Алар асуларыңыз көп болсын. Бүгін сіз тағы да қандай ән алып келдіңіз? Өзіңізге бірге көрерменге қандай ән сыйламақсыз? Әмин, айтқаныңыз келсін, көп-көп рахмет сөздеріңізге, шақырғандарыңызға. Сіздерге біріншіден көп-көп рахмет, осындай көңілді күшті керемет сұхбат болды бізде. Тағы да сіздерге уақыт тұрлама деген Данияр Оташын жағына стористе көрсеткен сол кісінің жазған әні, соны қарсы болмасаңыздар, сіздерге орындап берейін. Әрине, микрофон сізге ұсынайық. Қымбатты көрермен, Мұхаммедәлі Жүгінісов арнайы сіздер үшін мына сахнаны ән шырқайды. Ал біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман болыңыздар. Білесің бе, әрине я білесің, күннен күнге мың өзгеріп жүресің. Бұл жолы қандай жанды сүйесің, қызғантып намысыма тиесің. Өміріме осын қосқан үлесің, сөздеріме қашан құлақ төресің. Өтірік бақытты боп күлесің, өкініп құшағыма кіресің. Тыңда мейлі тыңдама, айтар сөзім бір ғана. Адаспа жолыңа, уақыт орныма. Тыңда мейлі тыңдама, айтар сөзім бір ғана. Адаспа жолыңа, уақыт орныма. Өтіп жатыр елеск, бәрі дұрыс, өз-өзіммен кеңесті. Бір сұрақ, не істейсің, не шештің? Құр жылап, қаларыңа сенбеспін. Сен айтқандай, жаман адам емес. Менде жаным, басқа жанға керекпін. Ауадай, сенде маған керексің. Бәрі-бәрі жайсың, бәрінен бөлексің. Тыңда мейлі тыңдама, айтар сөзім бір ғана. Адаспа жолына, уақыт орнына. Turnamaa